Бүгін футболдан маңызды ойын ұлттық команда Сан-Маринаны қабылдайды. Бұл Евро 2024 чемпионатын іріктеу аясындағы соңғы кездесулердің бірі. Матч сағат Қазақстан және Қазспорт телеарналарында тікелей эфирде көрсетілет. Жанкүйерлерді Астана Арена стадионына тасымалдау ұйымдастырылады. Қоғамдық көліктер, астаналық цирк, Қазақстан спорт кешені, Әзірет Сұлтан және Әбу Насыр әл-Фараби мешіті маңынан, сонымен қатар жастар сарай жанынан жүреді. Автобустар автотұрақтан сағат 19:30-да қозғалады. Бүгін елордадағы стадион лық толы болмақ. Билеттер бірнеше апта бұрын сатылып кеткен, жанкүйерлер жер-жерден келді. Әрине барамыз ойынға. Сол үшін Ақтаудан келіп тұрмыз, енді ойын қарау үшін. Ұту керекпіз, обязательно ұту керекпіз. Енді соңғы ойын ғой, жігіттерге сенеміз. Қазақстан алға. Сол Қазақстан шығады бұйырса. Бүгінгі ойынға барамыз. Бүгінгі барамыз бұйырса. Жалпы Қазақстан ұлттық құрамалары жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Енді бір жақсы бір жеңіс болады деп ойлаймын, енді өзім жанкүйер болам.